Жастардың айбын 4-ші республикалық әскери патриоттық жиында семейліктердің мерей үстем болды. Астана қаласының 20 жылдық мерейтойына орайластырылған шарада облыс намысын қорғаған клубтар командалық жарыста 1-ші орынды жеңіп алды. Республикалық доданың жеңімпаздарын біздің түсірілім тобы да қарсы алды. Таяуда семейліктер айбын республикалық жастар жиынында қала намысын қорғайтын командаларды шығарып салған болатын. Ал бүгін олар қалаға жеңіспен оралды. Қазақстан қарулы күштерінің әскери патриоттық клубтарының және басқа да әскери құрамалардың арасында Шығыс өңірі қолбасшылығының клубы бірінші орынды иеленді. Әскери мектеп интернаттар арасында Шохан Уәлиханов атындағы Жас Ұлан мамандырылған ерлер мектебі екінші орынға табан тіреді. Біз үшін өте үлкен мақтаныш. Біз осындай республикалық сайыстарға көп шығып жатырмыз. Осы сайыстан орыннан бірін барғанның өзі де бір үлкен жеңіс біз үшін. Біз өте осы Шығыс Қазақстанның атынан шығып, осы облысымызды мақтанышы болғанымыз үшін өте қуаныштымыз. Жиын Қарағанды облысының Спасско орталығында өтті. Бағдарламада әскери қолданбалы спорт түрлері және жауынгерлік дайындық бойынша жарыстар өткізілді. Жеңімпаздардың айтуынша, олар төзімділік пен әскери дағдыларды үйрететін көптеген тәжірибе жинақтаған. Басқа да мықты командалар болды. Оларға қарамастан біздің команда өзінің биік шыңдардан көрсете білді. Біз келесі жылы тағы да барып, осы жеңісті қайталауға, тағы да биік шыңдардан көрінуге әлі үміттеміз. Біз мен осы жылы әскери тәртіпке бағынып, әскери өмірді көрдім. Биыл жиын бағдарламасы аясында Ұлы дала әскері мәңгілік ел тірегі атты қарулы күштердің өкілдерімен және Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының жеңімпаздарымен кездесу өтті. Бұған қоса айбын дарыны зияткерлік ойыны, менің роботым робототехника сайысы, айбын жалыны кеші, дауысты айбын мега арт фестивалі ұйымдастырылып, айбын достық мекені аллеясы ашылды. Бақытгүл Қазе, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы.